Сәлеметсізбе, Назгүл ханым. Сәлеметсізбе. Кеше ғана сіздер Түркістаннан келдіңіздер, бүгін бата алдыңыздар. Қандай енді күш-қуатпен келдіңіздер, сол жөнінде кішкене айтып кетсеңіз, сосын келешекте қандай жоспар бар? Бисмиллахиррахманиррахим деп бастайық. Мынау біздің кеше барып келген Түркістанымыз өте ерекше болды. Бізге бір Алла Тағала сондай хикмет көрсетті. Бабаларының басына барған кезде бізде бір қорқыныш, үрей болды. Неге десеңіз, бабаның басына емес, енді жалпы күн деген масқара соғып кетті. Қар жауды, жаңбыр деген ақ жаңбыр болды. Осының барлығы бізді кішкене қорқақтады. Енді әр адамда қорқыныш болады ғой енді. Бірақ суға түспеу дегенде, жаңа мұздай су ғой, біздікі тазаланамыз, жаңағыдай ем жүреді дегендей. Сол Аллаға шүкір. Жаңағындай неге Түркістанға барған кезде су басылды, жаңа күн шықты. Арсан батының бабасының басына барғаннан кейін, одан кейін жаңа Оқаш атаның басына барғаннан кейін күн деген шәйдей ашылды, күн деген керемет болды енді. Одан кейін жаңа неге Алматыға келген кезде, Таразға келген кезде жаңбыр деген сыр келеп жаңа сүйте бастады. Алматыға келген кезде қар жауды. Енді былай қарап тұрсаңыз, бізге Алла Тағала хикметі төрт мезгіл айдың несін көрсетті. Жау мезгілін көрсетті, иә. Аллаға шүкір. Біздің енді осы жолы барғанымызда енді адам көп болған жоқ, адам аз болды. Бірақ соның өзінде бәрі халық бізге қарап, кейімізге қарап, жаңағыдай мен өзім сұхбат алдым бір жетісай балалардан. Қолымды бірақ нем болмай қалды, жаңағыдай түсірейін деп едім, видео мынандай камерам болмай қалды. Сонда жаңағы балалар айтады, мен қызып біз кетіп бара жатсақ, мен соңында қалғанмын. Былай енді бүйтіп қатты қарап тұрды артымыздан тесіріп. Сосын мен сұрадым, қайдан боласыздар, таныссақ бола ма дегендей. Иә, жетісайдан келдік деді. Сосын мен айттым, жетісайдан келген екенсіздер, мына жаққа қатты қарап тұрсыздар біздің кісілерге дедім. Не үшін қарадыңыздар дедім. Сосын айтып, киімдеріңізге қарадық дейді. Сонда не байқадыңыздар дедім. Сонда айтып тұр кәдімгідей, біз бұрынғы әжелеріміздің киім кешек киген, жаңағыдай осындай қамзол киген, соны байқадық дейді. Мен сонда айттым, сіз демек өзіңіздің жаңағыдай әженің қолыңызда өскен бала болып тұрсыз ғой дедім. Күлді, иә дейді, әжеміз қолында білезік болатын еді деп жаңа бала айтып тұр енді, жас жігіттер. Сосын мен айттым, енді зиратқа келу үшін қазір мынау ата жолы бар ғой дедім. Топберген байтас аға біздің осы салт дәстүрімізді, бұрынғы өліп қалған біздің бұрынғы европейский кіріп кеткен немізді, дінімізді, тілімізді қайтарып жатыр дедім. Соған ютубыда қараңыз дедім, зиратқа келу, сіздер мысалы теке-теке ойнап келіп тұрған жоқсыздар ғой дедім. Біріншіден келген кезде ниеттеп келіп тұрсыздар, одан кейін алладан тілеп тұрсыздар. Мүмкін біреуіңіз жолыңыз болмай тұрған шығар, мүмкін біреуіңіздің бала тілеп тұрған шығарсыздар дедім да енді. Онда бастарын иіп тұр, дұрыс деп. Соны мен айтатынмын, сол үшін дедім, бұрынғы аталарымыз енді әжелімізді көріп тұрсыздар, аталарымызды көріп тұрсыздар, ағаларымызды қалай кетіп бара жатқан, қандай киім киген. Сол сияқты дедім, сіздерді осылай киіну керексіздер дедім, өйткені біз қазақпыз дедім. Қазақ болғаннан кейін және де өзіміздің салт дәстүрімізді ұстанбасақ дедім, өзіміздің тілімізді, дінімізді қайтармасақ дедім, онда сіздің де осы жолыңыз болмай, басқа да ұрпақтардың жолдары болмай қиналады дедім. Сөйтіп біраз сондай сұхбат алдым. Одан кейін Оқаш атаның басына келген кезде бір екі арасы автобус келді. Бұрынғы аққулар жалбажан, шаштар жалбыраған дегенде жаңағындай сөйтіп жаңа, бірақ олардың екі адамы тоқтап қалды бізге. Сонша келіп енді орысша айтып жатыр, какая вы красивая деп, орысша қызығушылық танып тұр, иә. Сосын мен айттым, қайдан болып тұрсыздар деп сұрап жатыр да, сұрақ қойып. Мен айттым, Қазақстаннан дедім, өзіміздің Нұр Сұлтан қаласынан. Мен де Нұр Сұлтан қаласынан дейді, бірақ енді анау керуен болып тұр, көрдіңіз бе? Сосын мен айттым, енді бәріміз қазақпыз ғой дедім, қазақша киім дедім, киіп тұрғанымыз ұнап тұрса дедім. Сөйтіп енді кішкене ары қарай сөйлесейік деп едік, өзінің жаңағы аққулар қызғанып өзінен тартып алып кетеді деді ма, әйтеуір болыңдар автобус кету керек деп алып кетті. Негізінде көп бір сұрақтар еткісі келген еді, қойғысы келген еді. Енді жалпы мына біздің қазақ қазір бұрындағындай емес, Аллаға шүкір көбейіп жатыр, ұсыныстар да көбейіп жатыр. Енді бұл жерде мен енді болашақта біз әрі өзіміздің жаңағы ата жолымызда біреуіміз тігін тігеді, жаңағыдай шығарып жатыр ғой енді, қазақша қамзол, шапан дегенде, міне Бағила деген бізде келіншек бар, сол өзінің несін бастап жатыр. Құда қаласа жаңағы сіз барыңыз, Марғұн апай, жаңағы сіз өзіңіз жаңағы қолдан жаңағы жүннен бас киім, байпақ енді бастап жатырсыз. Ал мен өзім жоспарым бұрыннан бері асхана еді,
асхана ашу мен арманым еді. Ол жалпы осы жолға түспей тұрғанда да мен өзім арманым аспашы, керемет аспашы болмасам да, бірақ мен сол білмеймін, халыққа жаңдай тамақ жасасам, сол өз қолымнан жасасам, ішсекен дегендей асхана ашу болған еді. Енді қазір осы жолға түскеннен кейін аға айтып отыр ғой енді. Жалпы сіздер осы жолға түсіп білезік таққан екен, дәретпен нетіп тамақ істегенсіңдер, өте ем болады халыққа. Мынау ауруханада жатқан кісілерге барлықта мейлі жаңа бауырсақ болсын, жаңдай тапсырма беретін болса, біздің сол жаңа халыққа пайдасы тиеді екен. Және де асхана ашып өзімнің жаңағыдай құр кәсібім ғана емес, халық әрбіреу кіріп шығатындай, жоқ ондай емес, кәдімгі жеке тапсырма, қандай кімге қандай тамақ ішеді, осыны құда қаласа жоспарлап отырмын. Алла бұйырса осылай менің жаңағындай өзіме де көрсетемін, оны бастасам құда қаласа тағы бір сұхбат бергенде көрсетіп, бір сіз түсіріп тұрсаңыз мен көрсетіп тұрамын. Осындай тапсырмалары өзіміздің қала бойынша, осы Нұр Сұлтан қаласында тұратын халқым болса тапсырма ала аламын, тапсырма бере аласыздар. Ауруханада жатса кісілеріңіз, туған туысқандарыңыз болсын, мейлі жаңағыдай қатты ауырып май тұмаумен жатып қалса да, әйтеуір сорпа жағынан соның барлығын тапсырмамен қабылдаймын. Өздеріңіз енді бірінші алла, екінші өзіміздің артымызда тұрған ата бабаның аруақтары, үшінші өзіміздің киім кешекпен, осы білезікпен, өзіміз айтқандай аяғымызда мәсі бар ма, үстімізде мына қамзол, жай қамзол емес, біз киіп жүрген, бұның өзі бір хикметі бар киімнің. Бұл өзі бір адамға ем жүреді, мысалы киетін киім киіп жаңағыдай жүретін болса, мәсі киіп біз сияқты жүретін болса, соның өзі ем болады адамға. Ал жалпы жаңағыдай біз дәретсіз тамақ пісірмейміз деп айтып отырмыз ғой, енді екі қолымызда білезік бар дегенде, міне осының өзі кез келген адам, алланың құдіреті шексіз, шипа болады. Тексеріп көруге де болады. Оны тексеріп болады. Оны мен алдында бір келіншектің жаңағы өзі тапсырма берген, мен өзім айналысып жүргенмін, сорпа жаңағы ауруханада жаңағы өздері күздігүні ме бір апарам деп нетіп, күз емес, осы жазда ғой, иә, осы жақында ғана бір баласының аяғы сынып қалды, бірақ сынып қалса да менен айтты, тәте сорпа әкеліп беріңізші балама деп тапсырма берді. Екінші ауруханаға бар ғой мына жердегі, соған ақырын ақырын алып жатырмын тапсырма мен үйде. Негізінде көп болмаса, көп емес, енді қазір енді жалпы халық жаңағыдай өздері сеніп тұр ғой, сеніп тұрғаннан кейін тапсырма беріп жатыр ғой. Сол үшін енді мына сұхбатымда мен жалпы барлық кім тапсырма беремін десе, мен өзім соған шығып жатырмын. Кім тапсырма беремін десе, сол тапсырманы мен қабылдаймын деп. Оның үстіне құрбандық шалынып жатыр орда да, иә? Иә, бізде орбада құрбандық шалынып жатыр. Біздің соның сорпасын да апарасың, алла жазса. Әрине, құрбандық енді біз өзіміз барлығы біледі ғой, жаңағы айтқандай алдында сұхбаттайтын таратып жатырмын құрбандықты деп, жаңағы төмен жағдайдағы көп бала аналарға дегендей жаңағыдай. Бірақ солардың өзінде қаншама оларда да хикмет болып жатыр, мысалы. Соны біреуін айтып кетсі тағы да. Біреуін айтып кетейін, енді біреу күйеуім бәлен бір жылдан бері шетінеді дейді. Өзі киінбейді, бірақ ол келіншек, бірақ орамалған артқа тартып шалбармен жүреді әзірше. Сол айтады, соңғы менен бас сирақ қалған ол кісі, соны сақтап қойғамын дейді. Күйеуім Шымкенттен келсе бір ас беретін, ас беремін деп. Сол бір кейде ойлаймын дейді жаңағыдай, пісіре салайыншы балаларға, ет істей салайыншы деп, бірақ бірдеме жібермеді дейді. Ақыры айтқандай дейді, күйеуім бір келді дейді жаңағы үйге, сөйтіп жаңа келгеннен кейін жаңағы басты алып сирақты жуып бәрін асып жаңағыдай бердім дейді. Жаңағы екі күн ба үш күн ба сондай болды дейді, жаңағы сирақты асып жаңағы сорпасын ішіп екі күн ба, солай енді жылтып шетіп қалса мысалы. Сол дейді Шымкентке кеткенде бір күні звондап тұр дейді, атын айтып жаңағы атын ұмытып қалдым келіншектің, мен намазға түсіп кеттім дейді. Сөйтіп таң қалдым дейді, қалай енді намазға түсіп кеттім, бір күн ішінде сен кеше ғана осы жерде жүргенде намазға түсіп едің ғой деп. Бұл хикмет, алла тағаланың құдіреті шексіз. Оның әр адам өзі біздің басымызда да өтіп жатыр ол хикмет. Біреулері кәдімгідей жаңағындай баласын намазға түсіп кетіпті, отау жасады бұрынына гайморитпен, білмеймін. Сөйтіп мен жаңағыдай айттым, ол кісі ет алып тұрады менен, сол айтты, назгүл етін бересің ба, мен балам ауруханада жатыр, дәретпен ет пісіріп берейін жаңағыдай деп. Соны мен де бердім. Сол үш күннен кейін айттым, құда қаласа балаңыз жақсарады, ол сорпа ішкеннен кейін дедім, және де ауруханадан шығады дедім.
айтқанымызда келді. Аллаға шүкір, шүкін екен сандап тұр. Назгүл ханым, Алла разы болсын. Балам ауруханада шықты. Неге оқуда оқиды екен Қарағандыда. Сол аман есен үйінен болғаннан кейін Қарағанды оқуына кеткеннен кейін анашым мен намазға түстім. Енді сіз де осылай кеңесші деп айтып отыр екен. Көрдіңіз бе? Бұл біздің жалпы бізде дәлел көп, хикмет көп. Біз ең бірінші Алла тағала тұр. Біздің күмәніміз жоқ та, біз шын Аллаға сенеміз. Демек, осындай хикмет болатқаннан кейін, сол үшін мен жаңағы осы жерден де қорықпай, шипа болады, біздің осы тапсырма берсеңіздер деп, мен сол үшін жаңағы сұхбат аз ғана беріп жатқан. Жуырда мен бір жерде көрдім, осылай жазып қойыпты, егер де кімге тапсырыс болса, ауруханаға біз жасаймыз деп нөмір жазды, есімде жоқ қай жерде. Сосын ойлаймын, бізде де асханамыз жоқ қой қазірше. Осылай бірен саран осылай тапсыр салып көздерін жеткізіп бұл деген керемет қой. Сосын жуырда енді бұл байын айтады, маған қонаққа келіп тұрады. Сонда таң қалып шешесі айтып отырды, балалар үйге келіп, ол тамақ ішіп кеткен ғой, үйге келіп тамақ ішуші еді дейді. Сол күні тамақ ішпеді дейді. Сенің ана істеген тамағынан қандай тойымды деп жаңағы таң қалып жатқан бар. Ол да міне тақуалықтың бір несі ғой. Әрине, енді оны айтып отырмын. Кереметтер ғой. Жаңа үйде мысалы мен ағамды біраз нетіп тұрдым. Қазір мен қолда өзі жұмыс істейді. Қолда тұрғаннан кейін Алла құдіретті шексіз ғой. Алла Тағала өзіне де аян беріп, жаңағыдай мен тамағымды ішкеннен кейін, мен өрісіме кіргеннен кейін бір кішкентай ет қана астым. Бір жан басқан асқан шығар менді. Енді аз ғана құрбандықтымыздан деп жаңа істедім. Сөйтіп бір табақ айналдырған бір дөңгелек нан ыстым. Сол өзім бес балам бар, енді бала шағам бар, енді ағам бар, сол жаңа артылып қалды. Сон жаңа ағам таңғалып отыр, бір жамбастыған аса салып назгүл қандай керемет мынау. Мен шынымды айтсам өзім уайымдадым, бір дөңгелегінен аз болды ау, тағы да сайын ба екен, бес балам бар, ағам бар, күйеуім бар дегенде, бір енді сегіз шақты адамбыз, бір кішкене табаққа не болады дегендей. Бірақ өзім де таңғалдым, енді ол өзіме де жеткізіп тұр ғой көзімді. Сондай жаңа жетіп тұрып және де ертең күні тағы жылтып бердім, оны артылды сорпасымен бірге. Сол енді ағам дәмін білді. Менің қолымда жүріп, мен тамағымды ішіп, осындай бір жағынан шипа да болған шығар ол кісіге. Өйткені біраз ұйықтамай жүрген едім дейді. Ұйықтай бастадым дейді, осы жерде жаңағы осы үйге келгеннен бері дейді да, мына үй таза екен деп сөйлеп айтып жатыр, өзі намаз оқиды енді. Бірақ құдайға шүкір, кеше енді мен білмеймін, Түркістанға кеткеннен кейін жаңа айтып жатыр енді. Дәлел шығып тұр ғой енді бәрі, хикмет бәрі шығып тұр. Ағана түпірен ағаны естірттім құлағына, мына сақыпжан апаның несін естірттім, бүкіл жаңағы нені сұхбаттарын, иә құлағымен естіді, тыңдады, енді көзі ашылды, өзін еттенді қазір. Құдайға шүкір, енді қызым да айтып жатыр, мама сіз Түркістанға кеткеннен бері мен қызым бақпайды ғой бәрін. Сон сіз кеткеннен бері ата дейді мынандай күртеге кие бастады дейді. Үйде трикомен жүретін болды дейді. Сон тамақтың үсті бас киімін кие бастады дейді. Міне осы не нәрсе, осының бәрі бір тамақ бұл. Сол менің қолымнан ас ішіп жатқаннан, адал ас ішіп жатқаннан кейін Алла Тағала оған жаңағындай енді несін ашып жіберді, құлағын жаңағы санасын, иә солай ашып жіберді. Жақсы, өте жақсы. Енді мынау жуырда мен де айтып кетейін, енді ол бір екі үш күнде болған нәрсе. Бір хабарласты да, бір бала қызы баласы қысылып қалыпты. Енді атын айтпай ақ қояйын, Алматыдан. Содан баласы қызы ауырғаннан кейін кішкене күліп андай психологический ғой сөйлей бастаған ғой. Сосын апай, сіз андай дем салмайсыздар ма, алыстан бір әсеме деп бүйтіп, жоқ біз дем салмаймыз, бірақ мен саған ағаның несін жіберейін. Соны тыңдады да, сосын ғұсыл құйынып тұзып, тұзға шүкіріп жаңағы бөлмеңізді сүреңізді жасаңыз, үйді аластап шырақ жағып қойыңыз деп енді айттым. Сосын кейін таңертең хабарласып жатыр да, жаңағы зікірді қойып еді, кішкене нетті да. Сосын кейін анау қыз бала жақсы болып қалды дейді. Сосын бір кезде арқам ауырып тұр, арқам ауырып тұр деп бағана айттым. Сосын мен әйтеуір біргемді зікір ойнап жатқанда су су деп бір нәрсені жұлып жатқанда істедім дейді. Сосын бір кезде өзім денем бір тұрып кетті дейді, анау ауырды, оның ауырғаны басылды дейді, ал менің денем дірілдеп кетті. Жүгіріп барып дәрет алдым да намаз оқи бастадым дейді. Сосын босатты дейді. Енді қазір хабарласып тұрмын, ол кісі енді жақсы. Қызы таңертең тұрып ауыз бекітіп жұмысқа кеткен екен. Енді ағаның зікірін қалтасына салып құлақшын енді тыңдауға деп енді Құраннан сұрап еді, 40 күн ғұсыл құйынсын тұзбен деп түсті, жақсы арты жақсы болады. Енді құрбан Құран хатым шығарса тіпті жақсы болады. Енді мен ескерттім, айттым мен оны. Ол кісі енді өзі қарсы емес, енді жанұясы бар ғой, жалғыз өзі шеше алмаймын, мен сөйлесем деп қалды.
Сосын жуырда сырқат белгісін бір ханти екат ханти мантинсктен маған хабарласты бір қазақ сол жақ көшіп барған ғой. Сол сізді көріп едім осылай осылай деп. Сосын бір күн айтады, мен бір құдағиым ауырып жатыр еді. Ол құдағиды жаман ауру 4-ші степень деп айтты. Соған не айтасыз деп. Сосын мен сырқат деген шарт көрек енді құрбан шалуға болады дейді, енді жеңілдігі болсын деп. Содан Равшан келіп еді, Равшанға шығарды қойды, мен сен шығарсың, мен қолым тимейді да. Содан Равшан сырқат белгісін шығарды, өзінің кішігірім ақшасын салды да. Сосын барып мені бүгін маған хабарласты, кеше жұма күні қайтып кетті деп. Бірақ та оның қалында түс көріпті, жұма күні түс көріпті, бейсенбі күні түс көріпті айтып жатыр. Сол арасы 1-2 күн өзі ақ киінген дейді, қайтып кеткен екен дейді, аппақ киінген, қолында шәугіні бар, дәретханадан шығып келе жатыр дейді. Міне сөйтіп түс көрген, екінші күні қайтқан. Міне онда анау созылып жатса ауыру енді оңай емес қой, күткен кісіге. Жасы 70-тен асқан кісінің жасы былай кәріп емес қой. Сол мынау ағаның мынау жаңағы мынау біз енді келіп жүрміз ғой, тазардық, енді хикметін көрсетіп жатырмыз, жанұямызда тамақ істеп жатырмыз, оның жаңағы дәмділігін айтып жатыр. Енді бұрында істеуші едік, енді қазіргі қыздар балаларымда айтады, берекелі бар, берекесі бар. Сен жаңа айтып жатырсың жанұяңда. Сосын мынау құран хатымның кереметтерін көріп жатыр халық, шипасын алып жатыр. Енді бұл деген енді бақ қой бізге қазаққа берген. Енді осыны естіген әр қазағымыз Алла тағала енді осыны түсінсе екен деп, міне Сарқыт Жаман апамыз да сол үлкен жасына қарамай келіп осы халыққа уағызын айтып жатыр. Осыны әйтеуір әр қайсымыз бір жеткізіп жатырмыз. Міне тағы айтарың бар ма? Енді мынау жаңа сіз өзіңіз айтып кеткендей, жаңағы құран хатым деп жатсыз ғой, мынау көбісі құран хатымды әлі түсінбей жатқандар бар. Құран хатымды мысалы кеше біз өзіміздің ортада да Гүлнар деген назгүл дейді, жаңағы 95 жаста енді әже ғой, енді жатыр екен қиналып, енді сол жанын тапсыра алмай жатыр ғой, енді врач не жатыр. Сосын осындай сырқат белгісін алып берші деп сөйтеді. Соны сырқат алып берген кезде алып бердім, сонда айтты аруақтар күтіп жатыр дейді, 1-2 күнде кетеді дейді, бірақ сол құран хатым шығарып жүрсе дейді жеңілдігімен болады деп сөйтіп түсті. Сөйтіп енді 95 жаста әже ғой, енді сөйтіп жаңағы қызына ана кім Гүлнар айтқан екен, бірден құран хатым шығарып жүріпті. Сөйтіп құран хатым шығарғаннан кейін түсу күні түнде қайтыпты. Көрдіңіз ба, жеңілдігі ғой мынау. Көбісі сол құран хатым деген түсінбейді. Құран хатым шығарса дегеніміз сол өзін ата бабалардың аруақтарына шалғанғаннан кейін жаңағындай көп аян, баяғыда енді аталарымыз әжелеріміз бәрі аянмен жүрді ғой, сол сияқты міне қазір біз де құран хатым шығарғаннан кейін өзіміз де аянмен жүрміз ғой. Yeah. Тұшығұрышқа жібереміз иә, мысалы ескерту аламыз жаңағыдай, сол сияқты ғой. Оларда да әр адам өзін жаңағы больницаға жүгінеді, көбісі ауруханаға, врачқа жалынады, жылайды, нетеді. Мысалы бірінші адам өзі жаңағындай қорқып тұрса, жаңағындай құран хатым шығартып өз ата бабаның аруақтарын жалғанса, мейлі ол ажал алладан болады, бірақ шынымен егер алла шипасын беремін деп жүрсе, ата бабаның аруақтары мысалы қолдап жіберсе, оның беті бері қарай қарауы мүмкін ғой. Мысалы көбісі осыны түсінбей жатыр да құран хатымды. Ол құран хатым деген өте ерекше, өте бір керемет. Ол адам түсіне білсе, оны өзі бір ақ рет шығарып артынан кейін аян алса, содан кейін де түсінеді қандай жеңілдігі бар екенін. Yeah. Мен өзім мысалы осы ағаның естігеннен кейін осындай садақа бар екен дегеннен кейін барып, өзі ол кезде нем жоқ, ондай каспиім жоқ, дүкенге барып салып ертең күні хабар аламын, екінші күні тағы барғым келеді. Сосын құран хатым дегенсің, оны ақшам жинаса салғым келіп аян алып жүрдім. Енді хикмет бірде отырғанда қайықта отырмын, үлкен бір күймеге отырайын деп жатырмын. Сонда гүлмет ол жақсы деп жаңағыдай түс аянмен шешуін айтып жатқанда, дәл енді шын міне келіп отырмын ғой, бұл кеме ғой енді ағаның қазір мынау келе жатқан бір Нұх пайғамбардың кемесі деп ойлаймын енді өзім былай ойлағанда. Өйткені мұнда халықты құтқарушы ағамыз, алланың берген, бұл бізге бақ. Осыны түсіне білсек. Иә, енді дұрыс қой, енді сол халқымызға осыны біз барынша жеткізіп жатырмыз ғой, қалай да болса да. Мысалы кейбір айтады ата жолы деген түсінбейді. Ата жолы деген кейбір айтады ол өзінің қасиеті бар ғой дейді. Мысалы аталары аянмен жүреді деп, жаңағы құмалақшы болсын, емші болсын жаңағыдай. Ал мен айтамын енді бұл жерде ата жолды мысалы әр адамымызда қасиетіміз бар иә, бірақ ата жол бізді мен қасиетімді мысалы құдай біледі. Егер
неге ұрпақ азап, неге әйел адам асып кетеді, ішіп кетуі мүмкін, бір демесе жаман жоққа түсіп кетуі мүмкін, және андай жоқшылықты, жаңа балаларда тынан таба алмай жатыр, жаңа қиындықтан шыға алмай жатыр, содан бір мәселе болады да ібіліс оны алып кетеді ғой, өзінің қақпағына түсіреді ғой мысалы. Ал ата жолының сені құтқаратыны сол ғой, сол сені жаңа сабырлыққа үйретеді, тәрбиеңе үйретеді, сені сан жаман жолға түсіп кетпеуіне үйретеді. Әйтеуір ар, ұят, намыс деп не айтып жатқанымыз бар, сана деп айтып жатқанымыз осы ғой, міне имандылық деген. Егер де өзім жаңағы бірігіп осылай қағидамызды ұстанып жаңағыдай не жүрсең, ақырын ақырын менде өмірде түс көрмейтін, менде ешқандай емшілік те жоқ, қасиетім де жоқ, бірақ мен білмеймін, бірақ мен әйтеуір құдайға шүкір осы жолға түскеннен кейін әйтеуір өзім киініп арымды түсініп, ұятымды түсініп, иманлығымды күшейтіп мысалы, иә, соның арқасында мүмкін мен де аман қалып тұрған шығармын. Бір алла біледі. Ал мысалы қазір көп қой әйелдер ішіп жүргендер, күйеуі болса да ішіп жүргендер көп. Неге ішеді? Өйткені олар қақпанға, баттаққа батты да ары қарай шыға алмай жатыр да, тірелікке шыға алмай жатыр. Күйеуімен айқасады, күйеуіне ақша жетпейді деп ол қырылысады мысалы, иә. Егер де ол осы түсінсе, мүмкін ол ата жолына кіріп кетіп, жаңа өзінің жаңағыдай керек нәрсесін тапқаннан кейін барып, жаңа біз сияқты қағиданы ұстап зиратқа барғаннан кейін, ол да жаңа құран хатым шығарғаннан кейін аянмен жүргеннен кейін онда бір қасиет ашылады, онда бір маңдай көзі ашылады ғой мысалы. Міне осы халқымыз біздің көбісі түсінсе екен деймін, аналар түсінсе екен деймін, өйткені апалар түсінсе екен деймін. Міне былай қарап тұрсаңыз, қазір жастар емес, қазір сол ең бастамай тұрған біздің үлкен кісі, бізді кедергі жасап тұрған үлкендер, үлкен апалар кедергі жасап тұр. Өйткені олар жаңа әлі шалбарда тыртиған киетті, және андай өздерін жас сияқты көрінгісі келеді. Егер сол апаларымыз және андай біздің кішкене үлкен кісілер осылай сіздер сияқты біз сияқты киініп жаңағыдай үлгі көрсетсе, көбейсе, мына біздің Қазақстан жерлерімізде қазақша киім киіп жүрген көбейсе, біздің ана жерде қыз бен келіншек құшақтасып тұрған ұрпағымыз ұялады. Міне біздің беретін апаларымыздың үлгі, аталарымыздың үлгілері шапан киіп жаңағы бастарына бөрік кисе, кез келген қай жерде тұрса да артында жас ұрпақтар ұялап қысылып тұрады. Сонда қазір көшеде ана жерде құшақтасып тұрған көрмейтін болады деді мысалы. Жақсы, енді сонымен қорытындылай келе, енді алла жаса, енді бісміллә рахман рахим деп бастайсың ғой енді мынау аспақты астанада жаңағыдай қиналып жатқан адамдарға бір көмек көрсетіп, ол да үлкен сауап қой. Әрине, бауырсақ болсын, шелпек болсын, әр адам өзінің бір тамағын, сүйікті тамақсын жақсы көреді ғой, сол шамамыз келгенше енді сол тамақ. Осы жерде айтып кетуге болады, көп мысалы көпшілік құдай тамақ істегенде құдайынан пісіру керекпіз, шелпек дейміз ғой, бауырсақ тапсырысқа болады ғой. Енді алла жазса біз немізді жазып қоярмыз, телефонымызды хабарласар. Жақсы, онда іске сәт, әмин, айтқан бақытты бол, аман сәлем.